Достар, сіздермен бірге мен, Асик. Достар, бүгінгі видеода біз Майнкрафт ойынында выживать етеміз. Ал кеттік, ехала, бастадық. Бірінші бізге, как всегда, Майнкрафтта бірінші ағаш тереміз. Бір ағаш, ей, ағаш терілмей жатыр ғой. Бізге ауыл тауып, жительдермен сөйлесіп, бір бәле істеп, өмір сүру керек. Менде уже екі ағаш бар. Үш ағаш болды. Мә, қанша ағаш болды менде? Төрт ағаш болды. Мә, тамақ жегім келіп жатыр. Мә, мына кеттік, мына жақта іздейік, не бар. Мә, анау май болып тұр менің че-то қолым ше. Қазір, достар, сүртіп алайын, күте тұрыңдар. Мен телефончикпін ғой, мен Redmi деген соткамен ойнаймын бұндай ойындарды. Е, сиыр, бергелі. Бір, екі, үш, төрт. Мә, мен боксермін. Е, бес удармен өлтірдім сиырды. Кім бар тағы да менімен төбелесетін? Бергелі, не құтырып жатсың, не? Бергелі, мә, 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 өлтіріп тастадым. Екі кожа бар. Кеттік, ауыл іздейік құрсын. Е, айтпақшы, мен мынандайларды жасап алайын. Мхм, жасадық. Опа, опа, опа деп жасап алайық. Верстак қоямыз. Ана жақта аралар жүр ғой. Мен мынаны жасаймын, мынаны жасаймын. Ой, жетпей қалыпты заттарым. Қоя бер. Ей, мен балтам бар ғой, неғып бүйтіп отырмын? Қазір араларды үйін сындырып, қашып кетеміз. У, тез, тез қашайықшы. Мә, олар мен қолап өлтіріп қоямын екен деп жатырмын. Сындырып, қаш, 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 қаш. Сындырып кеттім. Охолера, Фредди Фазбер. Оу, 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 оу. Че там, е? Қарайсың бар ма? Мына тиіспейді ғой. Мә. Ей, мен мына қойды өлтіріп аламын. Төсек жасаймын бұдан. Е, нә саған, нә. Паразын жеп қоямын любойыңды. Кеттік. Пустыняны іздейміз ба? Пустыняда деревня тез табасың ғой. Не дегенмен. Тер, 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 тез, тез. Қанша ағаш болды? Ыхы. Холера, Фредди Фазбер. Оу, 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 оу. Достар, сендер кім біледі, мен Гренни түсіргем, қалада өмір түсірдім. Қалада өмір төртінші бөлім бүгін шығады деп ойлаймын енді. Қашан шығатынын білмеймін басқа. Бүгін шығатын шығар. Или кешке, ертең или. О, қой, екінші қой. Маған тағы бір қой керек. Мен бұны өлтірдім, менде екі жүн болды. Ал кеттік екі. У, а, мен қарным ашып жатыр. Е, қоя берші. Жүре беремін. Пофиг. О, әбе, а, құладым. Жеп қоям. Бір. Көп жинап алайын мен. Қазір тамақ пісірем. Бізде неше тас болды? Бір нормальный тас жинап алу керек бізге. Мә. Тез, тез жинап алайықшы тасты. Опа. Е, бұл жетеді уже, походу. Сегізі пешке кетсе, 11, тағы да үшеу керек. Енді біз неге барамыз? Сыртқа шығамыз. Ауыл іздеуге кеттік. Тағы бір қой көрсем, өлтіремін да, өзіме төсек жасап аламын. Мә, ана жақта дәу шахта тұр ғой. Құлап кетпейін мен. Әйтпесе заттарым бәрінен айырылып қаламын. О, деревня! Деревня тауып алдым, деревня! Деревня! О, қой, белгілі. Концы, а, ақ қой жүр ғой, қара қой жүр ғой. Екі қой жүр. Мә. Мә. О, ана жақта кузница бар. О, кузницасы бар ауыл тауып алғансың ғой. Кеттім мен. Кузница менікі, бірден айтайын. Кузницада мен бір өзім тұрамын. Кеттім, тез, тез келіп алайын. У. О, кузница, церковь бар екен. А, мен қарным ашты, жүгіре алмаймын. Мына термей ақ қойшы, бұл менің ауылым болады енді. Тауып алдым ақыры ауылды. Мә, кірейікші, тез тамақ пісіріп алайықшы. О, жительдер, қалайсыңдар, е? Кәне, тамақ пісіріңдер. Ой, сундукты кейін ақтарамыз. Үстіне нанны саламыз. Мына жақта не бар екен? Вау, не деген заттар мынау? Тоғыз, айбай, седло бар екен. Ема, железный кирка. Мына сындыр, сындырмай ақ қояйын. Ол менің үйім ғой, тұра берсін. Мен, айтпақшы, осы жаққа верстагым қояйын. Е, тамағым піскен шығар, қарным ашып жатыр менің че-то. Ой, екеуі пісіп қалыпты ғой. Қарным тойдырып алайын. О, тойып кетті қарным ше. Мына жаққа қоямыз. Кіреміз, екеу жасаймыз. Біреу ақ жасай аламын ба? Онда тас теріп келе саламын, маған бәрібір. Тас қайда? Церковьтен тас ұрлайын ба? О, мынандай бар екен ғой. Бұны бәрі жительдер қолданбайды, мен ала салайын. Мына жақты тазалап тастаймыз. Церковь пен кузница менікі болады енді. Тез тез тазалашы. Е, айтпақшы, мен железный киркам бар ғой, неғып бүйтіп жатырмын мен? Железный киркамен тез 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 сындырып тастамайын ба? Опа, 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 опа. О, церковь, шық церковьтен, ей, жынды ма? Мә, кеш батып жатыр, ұйықтау керек бізге. Кузницаға барамыз. Кузница бұл менің үйім енді. Мынаған печка жасай аламын ба? Есть, жасай аламын печка. Пеш қойып қоямыз. Е, айтпақшы, мен верстакқа кірейін. Ой, верстак міне. Ағаш жасаймыз. И төсек жасаймыз. О, есть. Мына арты сындырып тастайын, оның орнына төсек қоям. Кайф болады вообще. Опа. Опа. Мынаған мына жаққа, мынаны мына жаққа қоямыз. Мынаны. Мынаны, мына жаққа. Ой, мәш. Қанды что? Ұйықтап алу керек еді. Опа. Мынаны аламыз да мына жаққа қоямыз. Ертең, ах, ертең грядка тереміз. О, азан атыпты ғой, кеттік, тұрайық құрсын. Ох, не істейміз енді? Грядка бар ма бұл жақта? О, тауық, бауырым, қалайсың? А, ойбай. Тауық. Не екен ғой, мен адаммын ғой. О, жасыл жайлау, көк кілемге, көк кілем, көп ойнаймын. Мына жақта не бар? Жительдердің үйлері, голем. Ассалаумағалейкум, братан. Деревня тауып алғаным ше мен сразу. О, екінші кузница. Айбай, екі кузница бар ма, не? Е, ба. Екі үйім бар десе менің. Айбай, төрт броня болды менде. О, мынаны мына жаққа, мынаны мына жаққа қоямыз. Бұл менің екінші үйім болады. Или бұл магазин болсын, давай бұл менің магазинім бола салсын да. Қала, ауыл құрамыз ғой бәрібір бұл жаққа. Бізге демек магазинімізге новый заттар керек. Жедел вообще бұл енді менікі ғой, біліп тұрсың ғой. Мынаны жөндеп жіберейік. Жасыл жайлау, көк кілем, екі кілем. Ей, житель, сен кете берсей, бұл менікі ғой енді. Е, қалайсың да, сәке? Бұл менікі ғой, мен мэрден сұрап алдым ғой. Е, мен мэрге қазір ақ бара аламын. Құр бар, бұл менің жерім. Менің магазинім ғой. Мен сені мэрге айтамын қазір. Е, құр жоғалай бар, е. Не ал дейсің маған? Маған сен жеті атасын айт мэрдің. Мэрден қорқып қалғандай мен как будто. Жасыл жайлау. Мә, мына жақта ағаш жинап алып магазинді соқпаймыз ба, иә? Мына жаққа аламыз. Айбай, құлап кеттім мен. Біз ауылымызды реттеу керек еді. Е, шық, ей. Шық, жоғал бар. Жынды екен ғой, неғып кіріп кете береді бәрі. Ой, мә, не болып кетті өмірі. Мына жаққа, мына жаққа, Мынаны бүйтіп қоямыз, мынаны бүйтіп қоямыз. Деревнядағы мынау біздің магазиніміз болады. Мынаны мына жаққа, опа. Ой, мә, жетпей қалды мынаған. Короче, мынау біздің магазиніміз болады. Таны кірейік мына жаққа. Верстак жасаймыз. Мынаны алдық. Менде екі печка бар, по идее. О, екі печка. Бұл ауылда менде екі кузнец бар. Енді бізге рамка қойып, заттар қою керек қой, рамка. Рамка кәні? Рамкаға не керек? Кәні, бізге бірінші палкалар керек, рамка жасау үшін. Палка жасап алайық. Енді екі. Е, мә, екі ақ рамка жеткен несі? Ош. Мә. Е, қоя бер. Мынаны сындырып алайық. А, мә, түсіп кеттім ғой. Түсіп кеттім ғой мә астына, бірақ. Енді тас керек маған. Тасты мына жаққа қойып қоямыз. Мынаны мына жаққа аламыз. Бізге сеналар да керек болып қалады.